Қажымұқан Мұңайтпасұлы 1871 жылы Ақмола уезі Қараөткел болысына қарасты Қоспа елді мекенінде дүниеге келген. Жастайынан ел арасында қазақша күреске қатысып, бала палуан атанған. Омбыдағы цирктің ашылуынан хабардар болған Мұқан 1889 жылы ат басын осы қалаға бұрады. Злобин палуанмен күш сынасып, жеңісті қанжығасына байлады. Злобиннің ақыл кеңесіне сүйеніп, Петербордағы Тадевско-Лебедев атындағы мектепке француз күресін меңгереді. 1890 жылы Киев қаласында өткен халықаралық турнирде белдеседі. 1913 жылы алғаш рет Оңтүстік Америка құрлығына қарай жол тартады. Аргентина астанасы Буэнос-Айрес қаласында еркін күрестен бақ сынайды. Нәтижесінде Америка чемпионы атанады. 1911 жылы Стамбул түріктің атақты балуаны Нұрлығаны жеңгені үшін Қажы атағын иеленіп, Қажымұқан есімімен көпшілікке танылады. Ұлы Отан соғысы кезінде ел аралап, цирк өнерін көрсетіп, 100 мыңдай сомдай ақша тауып, тікұшақ жасатып майданға жібереді. Қазақ халқының тарихында тұңғыш кәсіпқой балуан Темірлан іргелес жатқан Зерделі ауылында қазіргі Қажымұқан ауылы дүниеден өткен. Биыл алып балуанымыз Қажымұқан Мұңайтпасұлының туғанына 150 жыл. Қажымұқан атамызды тек қара күштің иесі деп атауға болмайды. Әлемдік күрес арасында өнер көрсеткен кәсіпқой спортшы, даңқына бөленуімен қатар домбыра шертіп, ән салып, ақын сері атанған. Әңгіме арасында шешендік сөздер мен мақал-мәтелдерді қолданып сөйлеген. Қажымұқан атамыздың бойындағы ең тамаша қасиеттерінің бірі қолының ашықтығы мен көпшілдігі. Ақсақал қарияларымыздың айтуы бойынша көріп келдік қасиеті де ел жұрттық ризашылығын алған. Бір сөзбен айтқанда, қазақтың 8 қырлы, бір сырлы азаматы болған. Қажымұқан атамыздың ұрпағының тамыры тереңге жайылған. Ізбасарларынан өнер жолында жүрген немересі Бақытжан Қажымұқанов сазгер әнші. Спорт саласында қызмет ететін немересі Шаттық Қажымұқанов каратэден халықаралық спорт шебері. Здравствуйте, друзья! В этом году исполняется 150 лет со дня рождения великого казахского палуана Қажымұқана Мұңайтпасова. Хотелось бы вкратце немножко рассказать об его истории. Он родился в Акмолинской области, как сейчас называется. Ребенок у матери родился очень крупным, после чего мать у него умерла после родов, воспитывала его бабушка. По возрастному подрастанию ребенок рос очень крупным. В возрасте 10 лет в поселке, где он проживал, ему уже среди ровесников равных не было. Даже более старшего возраста ребята боятся с ним выступать в соревнованиях по борьбе. На любых праздниках, в общем, мероприятиях, тоях Қажымұқан свободно, полный мешок зерна, он играючи кидал, подкидывал их, спокойно с руки в руку перемещал. В общем, был очень сильным человеком. В подростковом возрасте, когда он пошел наниматься на работу, увидев то, что бочка замерзла во льду, и два мужика стояли, долбили ее, выдалбливали изо льда. В общем, она не поддавалась. Он подошел и предложил свою помощь. Они посмеялись над ним, типа, да, ты молодой, что ты можешь.
Он говорит, ну разрешите попробовать. И показал. В обхвате бочку вырвал изо льда. И тем самым его взяли как бы на работу. В дальнейшем его, вот расскажу как бы его силовые такие истории. Один раз в болоте застрял бык, и несколько мужиков его не могли вытащить, этого быка. Хаджмукан подошел, один из болота выдернул этого быка. Потом был такой случай. Наспор, он пронес верблюда 101 шаг, после чего, конечно, упал, но тем самым выиграл спор. Ну, много случаев из его жизни такие, что как бы силовые показатели у него были. Он постоянно мечтал заниматься борьбой, мечтал посмотреть мир, показать себя. И пошел путешествовать. В то время первый цирк открылся в Омске, и он пошел туда, в этот цирк. После чего как бы посмотрел, предложил себя поучаствовать, показал свою силу, где его взяли на работу. В дальнейшем он познакомился с Иваном Поддубным, который был его учителем Хаджмукана. И даже был один такой случай, что во время финального боя вышли Хаджмукан и Иван Поддубный, начали бороться. И Хаджмукан ему проиграл, потому что ради уважения, ради того, что он был его тренером, он поддался и проиграл ему. После чего в дальнейшем, сколько боев, сколько схваток не было, он постоянно побеждал. Там были случаи, и в Японию его вызывали, и по Европе ездил, по заграницам, в общем. Только одни победы были. Очень был сильный человек, батыр. В общем, если по-русски сказать, богатырь Илья Муромец. Теперь, друзья, хотелось бы показать силовой экстрим. Как бы вот цепь металлическая, собачья цепь. Сейчас попытаюсь ее порвать. Просьба по бокам, сзади не стоять, во избежание травм. Вот, уважаемые друзья, хотите быть сильными, здоровыми, занимайтесь спортом. Очень много залов, очень много спортивных заведений, там, где можно заняться любым видом спорта, в частности, вот пауэрлифтинг, силовые экстримы, бодибилдинг. Если есть желание, в городе Семей предоставляется спортивный клуб Колкинг, из которого вышли и чемпионы Азии, и призеры мира, такие вот как Яша Ионин и многие-многие другие ребята. Так что будьте здоровы и занимайтесь спортом.